Ал Алматыда селден зардап шеккен тұрғындар нөпір сумен ағып келген алып тастарды тазартып, өзеннің ескі арнасын қалпына келтіруді сұрайды. Қасселден қорғау мекемесі қазіргі таңда сел қаупы жоқтығын мәлімдетті отырғанымен тұрғындардың дегбірі қашып отыр. Себебі Қарағайлы ауылының ішіндегі өзен арнасы темір торлар арқылы қоршалып, екі есеге кішірейтілген екен. Тау басындағы бөгеттен бастап ұзындығы 4 шақырым болатын өзен арнасы алып тастардан тазартылыпты. Алайда Қарағайлы және Құрамыс ауылдарындағы өзен бойы мынадай тастармен тау болып үйіліп жатыр. Алайда оның қай уақытта тазартылып бітетіні белгісіз. Алдымен судың астындағы тастар ертерек тазартылмаса, нағыз қауіптің көкесі сонда туады дейді 70 жастағы ауыл ақсақалы. Мына жерде әлі жұмыс көп. Судың арнасын тереңдету керек. Қазір мына тасты алып тастаса, бұл мына асфальтпен бірдей тұр. Бүгінде апат орнында бірнеше құтқару қызметтері жұмылдырылған. 10 күннен бері 213 мың текше метр лай батпақ шығарылыпты. Мамандар төтенше жағдай зардаптарынан бірдемде құтыла салу мүмкін емес екенін айтады. Барлығын қосқанда Наурызбай ауданы, Алатау ауданы және Әуезов аудандарындағы зардап шеккен үйлер, басқа да аулалар, көше бойлар тазартылу үстінде. Оның ішінде 230-дан 300-ден астам үйлер аула аралары тазартылды. Қазіргі таңда осы жұмыстардың барлығы жүргізілуде. Үйлері мен аулалары саз балшықтан аршылған тұрғындар жарамсыз алған заттарды не істейміз деп алаңдаулы. Құжаттарын өткізіп қойса да, зардап шеккендерге көрсетілетін көмектің шеті көрінер емес. Олар істен шыққан дүние мүліктерінің баршасын қоқысқа лақтырсақ, берілетін әлеуметтік жәрдемнен қағыламыз ба деп те ойлайды. Бәр халықтың жағдай осындай. Беретін ақшасын берген жоқ әлі. Келеді, тексеріп кетеді, ештеңке бермейді. Заявление жаз деді, барып заявление жаздық, өткіздік, сүйреттермен өткіздік. Енді білмеймін. Наурызбай аудандық әкімшілігі қызметкерлері алдағы күндері брифинг өткізіп, барлық мәселенің сонда шешілетінін айтты. Әзірге басында 200 мың теңге деп белгіленген көмектің берілу-берілмеуі де беймәлім. Тасқынмен төпеп тастаған ауылдарда қалпына келтіру жұмыстарының 80% аяқталды дейді төтенше жағдайлар қызметі. Ал жұмыс аяқталғанша көшелерде созылған көлік кептелісі саябырсымайды. Манас Қайыртайұлы, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.